Жер үлестірілген кезде қазақстандықтар мыңдаған гектар алқаптарды иемденген еді. Алайда көп азаматтар оны пайдаға жарата алмады. Зейнеттегі генерал ардагерлер ұйымы республикалық қоғамдық бірлестік төрағасының орынбасары Бекболат Мұқышев қазіргі көкейтесті мәселе төңірегінде осылай деп пікірін айтты. Кәсіпкерлердің өзі жер мәселемен шұғылданып жатқан, олардың жердің қандай пайдасы барын, егер бұл сатыла қалған жағдайда өзіміздің азаматтар сатып алса, бұл жердің құнарлығы көтерілетін, бос, ешқандай күтімсіз қараусыз жатқан жерлердің азып тозып кететін, оның президент айтқандай топырағы құмға айналатын, оның барлығын да біледі. Сондықтан бұл жер сату өзіміздің азаматтарға сату, оларға арендаға беру деген, меніңше, ол қазіргі кезеңде керекті түбегейлі мәселенің бірі деп ойлаймын.